Қарағандыда «Радуга талант» атты қалалық шығармашылық фестиваль өтеді. Оны «Лучик надежды» қоғамдық қайырымдылық қор ұйымдастырмақ. Байқау мен ерекше жандарды қолдаушы қор турасында. «Лучик надежды» қоғамдық қайырымдылық қоры қалалық шығармашылық фестивальге дайындық үстінде. Көрме Қарағандыда 2005 жылдан бері өтуде. Іс-шара ерекшеліктері бар балалар мен ересектерге арналған. Бұл әр адамның шектеусіз өмір сүріп, өнермен айналысуға мүмкіндігі жеткілікті екенін дәлелдемек. Аталмыш қор көзге түскен жұмыстарды іріктеп, халықаралық фестивальдерге жолдайды. Мы были участниками. Біз Болгарияда 4 фестивальге қатыстық. 4 жыл бойы барып отырдық. Балаларымыз Екатеринбург қаласындағы халықаралық шараға атсалыс. Енді олар Новосибирскіде ұйымдастырылған фестивальге қатысқалы жатыр. Фестивальге 5 жастан асқа мүмкіндігі шектеулі жандардың бәрі де қатыса алады. Әркім өз талғамына сай өнер түрін таңдамақ. Сурет салу, ән айту, не болмаса би билеу қатысушылардың өз еркінде. Қайырымдылық қор қызметкерлерінің сөзінше, орталықтағы тәрбиеленушілердің диагноздары шығармашылыққа бөгет бола алмайды. Ребенок раскрывается. Бала шығармашылықпен айналыса ашылады, қиялын сөзбен болмаса да суретпен жеткізеді. Мысалы, бала уайымдап маған түстерді атай алмайды, ал сурет салғанда қағаз бетінде оның түгел ішкі жан дүниесі көрініп, түрлі бояулар пайда бола бастайды. Қоғамдық қор мен мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек көрсету орталығы Қарағандыда 1998 жылдан бері жұмыс істеуде. Мекеменің өзгешелігі мұнда тек бүлдіршіндерге емес, ересектерге де көмек көрсетіледі. Сондай-ақ оңалту барысында шығармашылықтан тыс қолдың ұсақ моторикасын дамытатын жаттығулар, йога, жеңіл атлетика және компьютерлік сауаттылықпен айналысуға мүмкіндік бар. Намасте, дыхание ровное, мягкое, вдох и выдох. «Лучик надежды» бұл жеке қор. Ол ашылғалы қайрымдылық пен демеушілік қолдаудың арқасында әлі күнге дейін жұмысын жалғастыруда. Алайда соңғы уақытта қордың материалдық жағдайы біршама нашарлай түскен. Әуелі бұл пандемиядан туындаған тағдарысқа байланысты. Аталмыш қайрымдылық қор мен оның тәрбиеленушілеріне қалай көмек ұсынуға болатыны жайлы қордың әлеуметтік желілерінен біле аласыздар. Ақнұр Мырзатаева, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.